Батыс Қазақстан облысындағы қоз етін өңдейтін Батыс марка ламп кәсіпорны Иранға ет экспорттай бастады. Келісім шарт бойынша мемлекетке жалпы көлемі 1,5 мың тоннадай тоңазытылған ет жөнелтілуі тиіс. Ет комбинатына келген тегерандық кәсіпкерлер 18 тонна қоз етін жүк көліктеріне тиеді. Дайын өнім әуелі Ақтау халықаралық әуежайына жеткізіліп, одан әрі Иранға апарылады. Ақжайық ауданында орналасқан ет комбинатының әлеуеті зор. Құны 2 миллиард теңге болатын итальяндық қондырғылардың көмегімен тәулігіне 1400 бас марқа еті өңделеді. Өнімнің 80% экспортқа шығарылады. Шикізат мәселесінде де қиындық жоқ. Тек батыс қазақстандық шаруа қожалықтарының өзі комбинатқа жылына 250 мың бас қозы жеткізе алады. Сойылатын әрбір басқа мемлекет тарапынан субсидия бөлінген. Это первая поставка. Бұл Иран мемлекетіне шығарып жатқан алғашқы өніміміз. Болашақта келісім шарт аясындағы көлемді толығымен жабамыз деп ойлаймын. Оған мүмкіндік бар. Өйткені ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мен жергілікті атқарушы билік тарапынан нақты қолдау бар. Ирандық кәсіпкерлер ұшақтың көмегімен аптасына үш рет қозы етін алып тұрмақ ниетте. Бұл біздің елбасымыз Ирандық мемлекетінің басшыларымен кездескеннің нәтижесі. Сол біз үлкен делегациямен бардық. Сонда мұны біздің осы мекеменің басшылары келісім шарт жасады. Бір жыл бойы осы жұмыстың нәтижесі мен енді көріп отырмыз. Сондықтан бұл барлығымызға үлкен қолдау болады. Себебі шаруа қожалықтарының етін барып ары бері сатып жүрмейді. Осы жерден барлығы тұрақты түрде алатын болады. Соны біз барынша көмектесеміз, барлық жағдай жасайтын боламыз.